Қайырлы күн. Бүгін осы видеода әрбір қазақ, жалпы әрбір адам білу керек деп ойлайтын мына майға қатысты заманауи маңызды ақпараттармен бөлісетін боламын. Дүкендерде май деп сатылатын өнімдерді ажыратып, ашып, егжей-тегжейлі сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Және де мен май жемеймін дейтін адамдардың өзі осы өнімді жеп уланып жатқанын сіздерге дәлелдеп беремін. Ал видеоның соңында сапалы сары майды қалай оп-оңай таңдауға болатынын сіздерге түсіндіріп беремін. Сондықтан осы видеоны мұқият аяғына дейін тыңдап, ең жақын деген туыстарыңызбен, таныстарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Өйткені қазіргі заманда бұл ақпаратты менің ойымша әрбір адам білуі керек. Енді сапасыз сары майдың қайдан және қалай пайда болғанын сіздерге айта кетейін. Жалпы табиғи сары майдың денсаулыққа өте пайдалы екенін, ол өте құнарлы тамақ екенін сіздер баяғыдан барлықтарыңыз білесіздер, иә. Бірақ та әртүрлі елді мекендер бар. Территориясы азғантай, мал шаруашылығы болмаған ондай елдерде жаңағы сары майдың құны өте қымбат болды, тапшы болды, таптырмас өнім болды. Сондықтан бұндай елдерде сары майға ұқсас арзан жәнегі өнімді табу мақсатында әртүрлі ғылыми жұмыстар жасалынды. Сөйтіп жасанды май түрлері ойлап табылды. Мысалы үшін жәнегі маргарин, спред, кулинарный жир, комбинированный жир деген сияқты жасанды майлар ойлап табылды. Бұл жасанды майлар әдетте сұйық май негізінде жасалады. Яғни сұйық майды алып әртүрлі қоспалар қосып, одан кейін гидрогенизация технологиясы арқылы сұйық түрдің қатты түрге енгізеді екен. Сол арқылы плюстары өте көбейеді. Мысалы үшін ол тамаққа қолданған кезде жәнегі әртүрлі выпечкаларға өте ыңғайлы болады. Одан кейін сақталған кезде ұзақ сақталады, бұзылмайды, түрі әдемі болады, тартымды болады. Ең бастысы бұндай майлар өте арзан болды. Сөйтіп бұл кең етек жайды, бұл жәнегі майдың түрлері. Плюстары өте көп, бірақ бұнда өте үлкен минус бар. Гидрогенизация технологиясы кезінде трансжиры дейді ғой, трансмайлар пайда болады екен. Ал трансмайлар дегеніміз қазір бұны жиры убийца деп айтады. Яғни денсаулыққа өте зиянды жәнегі майлардың түрі болып саналады. Неліктен? Өйткені жәнегі гидрогенизация технологиясы кезінде жәнегі табиғи жасушалары майдың өзгеріске ұшырайды, жәнегі біздің ағзамыз қабылдай алмайтын, оны танымайтын, оны сіңіре алмайтын жәнегі түрге енеді екен. Сөйтіп ондай майлар ағзаға барғаннан кейін әрине ол ағза танымайды, оны қабылдамайды, оны толыққанды сіңіре алмайды. Сөйтіп әртүрлі жаман ауруларға ұшырайды екен адам. Мысалы үшін қант диабеті, жүйке жүйесі аурулары, гормоналды аурулар, репродуктивті аурулар, және де ең кең таралған түрі ол мына жүрек, қан тамыры аурулары екен. Бұнда айтатын нәрсе, маған сенбейді, өздеріңіз анализ жасап көріңіздерші. Мысалы үшін қазіргі кезде қазақтардың арасында жәнегі осындай бұрын болмаған, жәнегі сирек еститін аурулар өте қаптап кетті. Бұл неден деп ойлайсыздар? Менің ойымша бірінші орында бұл біздің жәнегі жеп жүрген тамағымыздың арқасында деп ойлаймын. Тағы да бір қызық айтатын нәрсе мұнда. Дамыған Дания елі бар ғой, Дания мемлекетінде осы жәнегі зиянды майлардың денсаулыққа зиян екені дәлелденгеннен кейін бұлар жәнегі мемлекеттік тұрғыда, заң тұрғысында жәнегі шектеулер қойған екен, мемлекетте бұндай майларға. Сөйтіп 20 жылдың ішінде қандай нәтиже деп ойлайсыздар? Бұнда жәнегі жүрек, қан тамыры ауруларынан қайтыс болған адамдардың саны 50%-ға азайыпты. Бұл менің ойымша жақсы дәлел сияқты. Мен сіздерге денсаулыққа зиянды жасанды май туралы айттым. Енді денсаулыққа пайдалы, сапалы сары май туралы айтқым келіп отыр. Жалпы сапалы сары май денсаулыққа өте пайдалы. Ол біздің иммунитетімізге болсын, гормондарымыздың жұмысына болсын, жүйке жүйемізге болсын, өкпеміздің жұмысына, жалпы ағзамыздың жұмысына сапалы сары май өте жақсы әсер етеді. Күнделікті, мысалы үшін дені сау адам күнделікті үзбей сары май жегені дұрыс. Әсіресе өсіп келе жатқан балалар, жасөспірімдерге сары май жеу өте маңызды. Мына пандемия кезінде өкпеміздің жұмысын бір жақсы деңгейде ұстап отыру үшін де сары май өте маңызды. Одан кейін кімде артық салмақ бар? Артық салмақпен күрестің өзінде сары майды қолдануға болады. Өйткені сары майдан кейін адам ұзақ уақыт тоқ жүреді, энергиясы көп болады. Сондықтан таңертең жесеңіздер, сары майды 1-2 қасықтан асырмай жесеңіздер, денсаулыққа пайдалы, тіпті артық салмақ қоспауға да өте жақсы көмектеседі. Денсаулыққа зиянды жасанды май емес, сапалы сары май жеу үшін мен сіздерге 2 қағида ұсынамын. Бірінші, ол сапалы сары майды таңдай білу. Әрине сіз егер де ауылда тұрсаңыз, не болмаса сізде қолдың майын жеу мүмкіншілігі болса, сіздің жолыңыз болды. Бірақ көбіміз шыны керек, ондай мүмкіншілік жоқ көбімізде, қалада тұрамыз, қолдың майын біз әдетте ондай таба алмаймыз. Сондықтан сіздерге айтатыным, дүкендегі сары майдың сыртын оқып үйреніңіздер, және қаптамасында бірінші сары май деген жазуына
көңіл аударыңыздар. Көптеген өндірушілер адамдарды шатастырады негізі, иә, сапасыз өнім ұсынған кезде. Сливочный деген жазу болуы мүмкін, масло деген жазу жоқ болады. Масло деген жазу тұрады, сливочный жоқ болады. Кейбіреуде тіпті сары майдың тек суреті ғана тұрады, адамды сөйтіп шатастырады. Ал шын мәнінде сапалы сары майда міндетті түрде сливочный масло, не болмаса сары май деген осы екі жазу міндетті түрде болу керек. Одан кейін пайыздық көрсеткішіне назар аударыңыздар. Пайыздық көрсеткіші жақсы сапалы сары майдың 82-де 5 болады. Әдетте одан төмен болса, ондай майға әдетте маргарин қосылады. Сондықтан ең жақсы май алғыңыз келсе 82-де 5 деген осы көрсеткішті жаттап алыңыздар. 82 тағы бір нәрсе дегенге қарамаңыздар. Сливочный масло деген жазу болуы мүмкін, бәрі болуы мүмкін, бірақ пайыздық көрсеткіші дұрыс болмаса, бұл май сапалы майға жатпайды. Сондықтан сливочный масло, сары май деген жазу болу керек. Одан кейін 82-де 5 деген пайыздық көрсеткіші болу керек. Одан бөлек тағы айтатын нәрсе, құрамына қараңыздар. Состав, иә, сливочный масло, яғни сливкиден жасалады, кілегейден жасалады. Орысша болса состав сливки деп жазылып тұру керек. Егер қазақша болатын болса, кілегей деген және құрамында жазылып тұру керек. Егер де кілегей тағы бір нәрсе ароматизатор табуреке деген болса, ондай майдан қашыңыздар. Өйткені сапалы сары майдың құрамы үлкен болмайды. Сол, одан кейін тағы айтатын нәрсе, енді бұны өздеріңізді білетін шығарсыздар, дегенмен айта кетейін, иә, жәнегі срок годности, яғни жарамдық мерзіміне қараңыздар. Одан кейін май сапалы болса да, кей кезде дүкенде дұрыс сақталмағаннан кейбір майлар еріп, және формасын жоғалтып алады, иә. Сондықтан май алған кезде сапалы жақсы май алғыңыз келсе, жәнегі қырлары шыққан 4-4 май алуға тырысыңыз. Бұл дегеніміз бұның сақталған, және сақтағандағы ережесіне сай сақталу деген сөз. Сондықтан тағы да қайталап айтайын, қысқаша, иә, 82-де 5 деген пайыздық көрсеткіші сары май деген жазу болу керек, құрамы және кілегей болу керек. Үшінші сыртына және мерзіміне және формасына қараңыздар. Ал екінші қағида, мен май жемеймін дейтін адамдарға да қатысты. Өйткені сіз май жесеңіз де, май жемесеңіз де, мына дүкендерде сатылатын әртүрлі печенье, пряники, тағы не сатылады, әртүрлі торт, пирожный, майонез, почти барлық өнімдердің ішіне осы жәнегі денсаулыққа зиянды трансмайлар қосылады. Өйткені мен айтқан болатын, мұндай нәрсе ұзақ сақталады, түрі әдемі болады, дәмді болады, бірақ денсаулыққа зиянды деп. Сондықтан мүлдем және трансмай жемей жүр деген адам жоқ шығар біздің арамызда. Бірақ дегенмен де, егер сондай өнімдердің ішінде трансмай бар екенін мойындап, соны түсініп азайтсаңыз, бұның өзі сіздің денсаулығыңыздың жақсаруына әсер етеді. Әсіресе кімде бала шағасы бар, кімде кіші балалар бар, соларға өте мұқият болыңыздар деймін. Өйткені ересек адамның жәнегі денсаулыққа зиян тамақ жесе, ол бір бөлек, ал жәнегі өсіп келе жатқан бала шаға жесе, оған әсері әлде қайда жоғары болады. Сондықтан сіздерге айтарым, егер өзімнен кеңесім деп айтыңыз, қабылдаңыздар. Егер де сізде балаларыңызға алатын болсаңыз, печенье деген нәрселерді барынша азайтыңыз. Мүмкіншілігіңізше үйде пісіргеніңіз жөн. Мысалы үшін әртүрлі дәмді печенье, пряники, тоқаш, пирог деген нәрсені үйде жасасаңыз, сіз 82-де 5% май қосасыз, иә, ішінен салғаныңызды білесіз. Сондықтан сіздерден айтатыным, барынша 100% азайтпасаңыз да, азайтсаңыз, бұның өзі сіздің денсаулығыңызға деген жәнегі қамқорлығыңыз. Егер осы видео сізге пайдалы болған болса, маған жазылып, лайк басып қолдап отырыңыздар. Және де ең жақын адамдарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Олар да біліп жүрсін, олар да осындай зиянды тамақтардан аулақ болсын. Әрбіріңізге мықты денсаулық тілеймін, аман сау болыңыздар.